банк карталарыман онлайн кемінде болдыратағын ақында сөле бір екі көрінестерді қарияңыз ал ақшаға таза ниеті болмаған инсанлармен біз құры орамда базарда расып қоймаймыз сөле шақта бір кесек инсанлар яңы технология амалдарымен пайдалана келіп еңіл ақшадың табу елларын виртуал майданда да іздеп тапқандар ем өкінішке сол қара істілермен кәрлемеге шалысадылар әсөле болса бізім радио тыңдаушыларымыз интернет арқылы қайди қара әсілер болатағаны ағаны ем со қалай бумаға керек, ақында бір екі есіқларын қарияңыз. сервис білдіруілермен болатаған қара іс егер қолдан алаяқ болып тұрған мүлікті я басқа мүлікті ят әдемге сатаяқ уақытта бөтен де бек тешкереулі болыңыз неге десеңіз таза ниеті болмаған инсан сізден телефоныңызды яде карталарыңыздың құры номерлерін алып қалмай картадың екінші бетіндегі үш санлы болған кодты да алмаға ұмтылысы болса аңлаңыз сіздің алдыңызда шынты ақшаға қолы сұқ әдем сонадай әлде нет пе керекті қолдан яда интернет арқалы сетіннен алаяқ мүлклеріңізге бек ем сақ болмаға керек ақында бір тақиқаға да ұмытпаңыз Әрдайымда таварларды товарларды белгілі сыналған адемлерден алмаға қараңыз а интернет сервислерден мүлклерді алаяқ уақытта сол сервис қара тізбеде барым я де жоқ біліңіз социал сетінде яды да болмаға болаяқ ал алсұдырлықты қарияңыз Айтпаға, мұнадай көрініс сіздің таныс юық болған адеміңізден білдіру келеді тез болып менім шотымға мына қадер ақша жіберіңіз деп бек әжиіп болған мәнесімен сонадай білдіру алсаңыз біліңіз сіздің юық болған адеміңіздің аккаунтына бұзғыншылық етілген ақында Көбінші әлді ақ ниетсіз әдемілер белгілі айтырылған брендлердің әде икон компаниялардың атларыман сізге білдірулер бермеге шалысадылар айтпаға мұнадей білдіру келеді сіз бізім иғы клиентлеріміздің бірісі болғаннан себеп бізім фирма кәрі етіп сізге деп көлем ақшалы кредитті бек төмен аз процентімен сізге сауғалайды иә ең игі банк арасында клиент деген конкурста компьютер сізді белгілеген ем көлем ақша сауғалаған сонадан себеп тез оқ бізге мынадай реквизиттерге өзіңіздің паспорттарыңызды sisыңызды м басқа банк счетының жіберіңіз егер ят әдем сізге үкон, компаниядан яды брендінен атылған хат іберіле болса біріншілей сол компанияды брендтің официалы сайтты кіріп реквизитлерді м басқа кереклі maғlumаtlаrын тешкеулі о'қып оқыңыз соң ой то'қтас етіңіз сонады әлде нетпе керекті таныған әдеміңден бек әжиі білдіру келе қалса тез оқ ю қадемге тел соғып әлін біліңіз танымаған әдем сізге қайдейді бір құлық тапқан ақына білдіру еткен болса аңлаңыз тегін пыслақ тек қапқанға салынар электрон почтасыман қайетілмеген болайық ақынды мысалы қарияңыз электрон почтасыман сізге хат келе қалса лотереяңыз автокөлік ойнаған еде балы барғылар ойнағасыз іс құлықылар үкон үк ақылармен төленейік м сондый басқалар Ал сұлдыр кісі бі бәрі затты да етеді сізмен бе ю танысар үшін әлбетте хатты оқыған үшін қиындықтар тумай ама хаттың соңында төменде жазылған реквизитлерімен сіз пайдалансаңыз сіздің компьютераңызға әде телефоныңызға зараршы вирус өз ізін шек ек бәлде нетпе керекті айтып озаяқ электрон почтасында кәр етіп спам фильтр орнастырады. Бұл келестірмейдің мәнесі үлі келген білдіруді ыслап қалдыру болады Белгілісінші, икон айтырылған компаниялар ko'біnшa әлде yазуында maғlumotlарында yяnlы бермейділер. А ақшаға қолары сұқ болған бір кесек инсандар язуында товарында сертификаттың мәнесін ашықлап етіп көрсет алмайды ене сондай шекленулі мағлуматыларды сізді бек сақ етпеге керек Сонадан себеп сонадай ялған сайтлерге өзіңіздің реквизитлеріңізді бермеңіз сайт клонлар таза ниеті болмағандар инсанлар белгілі сайтлерді өзіне көшіріп сол қара іспен кәрлемеге боладылар Айтпаға, сайтпан пайдалана келіп сіз онлайн кебінде кредит алмаға үлгірдіңіз. өкінішке сіз фишинг сайтқа түстіңіз деп айтқанда сайт клонға Ем сол сайтпан клонман пайдаланасыз біліңіз сіз непсі құрлардың қолына түскеніңіз ақында пе керекті сонадай әлде әрдайым дайында есетпе керек браузердің адресіне сайт құлында көбін шәлді яңылыс беріледі алған таварларыңыздыға төлеу етіңіз қоршаланған байланысларман язылған жазылған іштелікті бектекерлі оқымаға қараңыз смартфонман болдыратаған асудырлар Сөйлегі уақытта бек көп яңылыс программалар ясыртын көзге нес етілмей білінмей мобиль банкыман қарсып келмегеді болады Емсіз сол яңлыс программаман пайдаланасыз нетпе керекті сол әлді? әрдайым телефонларыңызға қосымшаларды деп айтқанда приложениелерді тек официалы болып беркітілген дүкенлерден алма керек м сол қосымшаларды кім ем қай қаерде түзілген ақында біліңіз официалы банк қосымшасында банктың өзі көрсетілінеді әрдайымда телефоныңызға орнастырая қосымшаларды бек кешкеулі қарасаңыз ода пайда